Саламатсыздар ма, құрметті достар, бизнес әріптестер! Бұл Global Trend компаниясы. Мына тәте ұстап отқан қолында екі продукты, нано бальзам, Перфектолюкс, Виталюкстың арқасында қазір Қазақстанда қалалардың, барлық қалаларында осы бизнес жақсы дамып жатыр. Және де бұл бизнестен апталық табыстары сіздердің айлық табыстарыңыздан үлкен. Бұл кассада очередьте тұр. Сол себептен де барлығымыз Global Trend компаниясының бизнесін продвигать етуге міндеттіміз, өйткені бұл бизнеске ақша салған кезде сіз өзіңізге продукт сатып аласыз, воздух сатып алмайсыз. Өз денсаулығыңызға инвестиция жасай отырып, сіз жақсы ақша табасыз бұл бизнестен. Сол себептен де аналарыңызға, бауырларыңызға, ағайын туысқандарыңызға бұл продуктыны сатып алып беріп қуандырыңыздар. Және де маркетинг планнан аптасына жоқ деген кезде 50 000, 100 000, 300 000, 500 000 табыс табуға мүмкіндіктерің бар. Барлықтарыңды осы бизнеске шақырамыз.